Assalamualaikum dostlar. Bugün sizlerмен мен Ришат Кизет. Бүгін мен Зенон деген қорқынышты ойынды ойнайтын боламын. Ол ойынды Google'дан жазып аламыз. Сіздер сезіп отқан шығарсыздар, уже қорқынышты болып жатқанын. Міне қараңыздар, өзіңіз осындай қойып, ана кемпір тұр. Ол кемпірдің қасына қорқынышты достар. Қамап қалды, ана кемпір сразу келіп қалады менің қасыма. Сондықтан мен не істейтінін білмей тұрмын. Давай достар, нарта өтейік. Прикиньте, достар. Прикиньте, достар, мен көріп тұрып кетіп қалды ғой. Ондайда бактар болады екен. Ё-моё. Ондай бактар бола ма не, достар? Давай. Братишка, келме. Енді книга лақтыратын боламыз. Кітап. Лақтырдық. Достар, прикинь, дәл алдыма келіп қалды. Давай, ашып көрейін ба қызыққа. Міне, достар, осылай өлтіреді ол адам. Осындай рекламаларға адам беруін құртады. Ого, а ее кучу денег стоило. А я свою на сдачу взяла. На Джуме все цены. Екінші күн. Мектеп па, білмеймін. Университет сияқты. Қараңыздар, мына кімге ұқсайды? Аты кім еді ана? Бір суретшінің салған бір қыз суреті бар емес пе? Соған ұқсайды. Ана кемпір келген кезде достар. Шықпауға тырысамыз. Келе жатыр уже. Ё-моё, достар, Ана астыға кровать, прикиньте, достар. Бұл еще тез жүреді. Достар, мен өмір тұра жоқпын. Прикинь, екінші қабаттар екен. Қашып кетейік. Болды. Осы жерге қалайық. Жүрегім дүрсілдеп кетті ғой, ё-моё. Кетті ғой жүрек. Ё-моё. Жүрсік. Достар, үшінші күн. Қараңыздар, маған кітап бар. Осыны ашылсын, мен неше ойнадым, бірақ аша алмай қойдым. Соны кітап, екінші кітапта екінші бөлімде ма бір сол туралы кемпір туралы бір не бар. Мәселесі білуіміз керек болып білуіміз керек па, Гренни сияқты қашып кетуіміз керек па, түсінбеген. Мен ойда көп аралаған жоқпын.
Келеді. Ё-моё, достар, ол мен қалай өліп қойды? Ана өзіне чит жалғап алған ау деймін. Ады тауып алып өзіміз. Басынан баста. Ең соңғы күн. Ё-моё, достар, капец екен, білесіздер ме сіздер? Бұл жерде көрге береді, бәлсі. Стан бұл ойында аяқтаймын. Біздің істейтін кезіміз Суренска. Ана кемпір тауылайын мен. Жазып алыңыздар. Стоим. Не достар, бұл біздің өлтіретін кез. Көре алмай қалдыңыздар, кешіріңіздер. Достар, сонымен сау. Келесі кездескенше екінші бөлімінде түсіремін. Сонымен